Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі сабағымыз математикалық фокустарға арналады. Тақырып: оқушылардың математикалық сауаттылығын дамытудағы фокус есептердің маңызы. Александров айтқан екен, математика күрделілігі мен қиындылығы мен пайдалы деген екен. Мақсатымыз бүгінгі сабағымыздың оқушылардың шығармашылық ойлауын, өз бетінше білім алу дағдыларын, белсенділігін дамыту, математикалық білім деңгейін тереңдету және интеллектуалды қабілеттерін түрлі жағдаяттарда дұрыс шешім қабылдау, логикалық тұрғыда негіздеу, тез және абстрактылы ойлауды дамыту. Алғашқы фокусымыз Фибоначчидің 10 саны деп аталады. Тақтаға кез келген бір оқушы шығып, сан жазады. Оны мұғалім білмейді, көріп тұрған жоқ. Олай болса, кез келген бір 2 сан жазды, ол мысалы 1 мен 6 болсын. 1 мен 6 келесі сан осы 2 санның қосындысы болады, 7. Одан кейінгі сан дәл осылай қосылып, соңғы 2 сан асты-астына жазыла береді. Бұл қайталанады 10 санға дейін. Кейін мұғалім осы жазылған сандарды көріп, бірнеше секундтың ішінде осы 10 санның қосындысын есептеп шығарады. Бұл фокустың құпиясы неде? Соған назар аударайық. Мысалы, біздің жағдайымызда нәтижесі 583 болды. Оны есептеу үшін алдымен бірінші санды А1 деп, екінші санды А2 деп, үшінші санды А3 деп аламыз. Үшінші сан ол А1 мен А2-ның қосындысы. Келесі А4-ші сан А2 мен А3-дің қосындысы. Олай болса, А3 біздерде А2 мен А1-дің қосындысы. Олай болса, А4-іміз біздің тең болады, 2А2 қосылған А1 болады. Дәл солай қайталап А5, А10-ға дейін жазып шығамыз. Нәтижесінде осы барлық санның қосындысы А1-ден А10-ға дейінгі қосынды тең болады екен 88 А2 қосылған 55 А1. Жақшаның сыртына 11-ді шығарамыз да, жақшаның ішінде қалады 8 А2 қосылған 5 А1 қалады. Ал 8 А2 қосылған 5 А1 дегеніңіз ол А7-ні береді. Олай болса, 11-ді А7-ге көбейте қоямыз. Біздерде А7 53 болып тұр. 53-ті 11-ге көбейтсек, 583 шығады. Сонда бірнеше секундтың ішінде мұғалім осы 10 санның қосындысын оп-оңай есептеуге болады. Фибоначчидің 10 саны фокусының маңыздылығы, шешімі, құпиясы осы. Келесі фокусымыз аталады Шехрезада саны 1001. Бұл 1001 Шехрезада санын есептеудің маңыздылығы мынада. 3 таңбалы кез келген сан жазамыз. Мысалы, ол біздің жағдайымызда 234 болсын. Осы санды тағы да қайталап, 234-ке тағы да 234-ті тіркеп жазамыз. Сол кезде бізде 6 таңбалы сан шығады. Осы 6 таңбалы санды бірінші оқушы жазып, кейін екінші оқушы оны 13-ке бөледі. Бұл жағдайда қағазды, калькуляторды және қаламдарыңызды қолданып пайдаланыңыз. Себебі ұмытып қалмау үшін, яғни санды, 6 таңбалы санды 13-ке бөлген мәнді шығарамыз. Кейін осы 13-ке бөлінген санды 11-ге бөлеміз. 11-ге бөлінген санды 7-ге бөлеміз. Сол кезде кезектесіп отырып есептеп отырған оқушылардың ең соңғы мәні бастапқы мән шығады. Яғни 234 саны шығады екен. Бұл Шехрезада саны деп аталады. Яғни бұл Шехрезада саны 13-ке, 11-ге, 7-ге бөлінеді. Немесе 1001 саны 13, 11, 7 сандарының көбейтіндісінен құралады.
Осындай фокустардың тағы біреуіне кезек берсек, ол сызылған цифрды табу. Сызылған цифрды табу фокусының шарты мынадай. Кез келген 4 таңбалы сан жазамыз. Осы 4 таңбалы санның орындарын, цифрларының орындарын ауыстырып, екінші 4 таңбалы санды жазып, үлкеннен кішісін азайтамыз. Нәтижесінде шыққан санды аламыз. Осы шыққан санның ішінен 4 цифрдің ішінен кез келген бір цифрды сызып тастаймыз да, қалған цифрды жазамыз. Мысалы, біздің жағдайында 6819, келесі сан 9861. 9861-ден 6819 алып тастасақ, 3042 шығады екен. 4 санын сызып тастап, яғни 0-ден өзге санды сызып тастаймыз, және 9-дан өзге санды сызып тастаймыз. Сол кезде бізде қалған цифрларды жазамыз. 3, 0, 2 деп. Енді бізде сызған санды қалай табуға болады? Сызған санды табу үшін кез келген көрініп тұрған мысалдағыдай 9-ға бөлінетін санды қараймыз. Яғни 9-ға бөлінетін сан біздерде мына 4 санның қосындысы болу керек. 3, 0, 2. 3 пен 2-ні қосамыз, 5 болады. 9-ға бөліну үшін әлі 4 сан жетпейді. Олай болса, сызылған сан 4. Егерде ол сан, сызылған санымыз 9-ға бөлінетін санға жақын сан болса, онда біздер оны былай есептейміз. Мысалы, 7 немесе 8-ді сызып тастаған жағдайда, ол кезде біздер 18-ге толықтырамыз да, егер 11 болып тұрса қосындысы сандардың, олай болса біз жетпейтін цифр 7, 18-ге дейін қосылатын сызылған цифр 7 болып есептеледі. Тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.